Ал Кыргызстанда шаруалар жыл сайын артык өндүрүлгөн көгөнүс пен жемисти тонналап арзан бага менен амалсыз сатууга мажбур. Айтпесе эгис алкабында уулжуп пісип туруп босқа ширип кетет. Кыйны сол шаруанын шамына тиер шетин маселени чечүүгө Ауыл шаруашылыгы министрлиги асыгар эмес. Быйыл ондаган тонна кант кызылчасы жыйналмай осылай далада босқа ширип жатыр. Алгачкыда уларды кант сауыттары сатып аламыз деген, бирок өнүм ойлагандан недеур көп чыгып барлыгын игере алмады. Дәл осындай жағдай өткен жылы түйе бұршақ және картоп жинағанда болған. Артылған өнім ысырап болып, тым арзанға саудаланды, сатылмағаны шіріп кетті. Барлығын базарда пұлдауға мәжбүрміз. Өйткені обаста не егу керектігін дұрыс білмейміз. Құдды соры қайнаған соқыр сияқтымыз. Соның кесірінен шығынға батып жатырмыз. Сарапшылардың айтуынша, шетін мәселені шешуге Ауыл шаруашылығы министрлігі араласуы керек. Яғни шаруалармен ақылдасып, мемлекетке қандай өнім, қанша көлемде керектігін түсіндіруі тиіс. Басқаша айтқанда, жауапты ведомство мемлекеттік жоспарлауға көбірек көңіл бөліп, оның іске асуын қадағалағаны жөн. Министрлік мына шаруалардың, өңдеушілердің, ғалымдардың басын біріктіріп, олардың еңбегін жүйелеуді ұйымдастыруы керек. Бұлардың қатарына мал дәрігерлері мен фитосанитар мамандары да қосқан абзал. Әйтпесе жағдай ушығып, шаруалар шаш етектен шығынға батады. Қазір мемлекет шаруаларға қолдан келгенше көмектесіп жатыр. Яғни субсидиялаумен айналса да жеңілдетілген несие береді. Қалған мәселені әркім өзі шешуге мәжбүр. Биліктің салғырттығы салдарынан ауырлай түскен ахуал арқаға аяздай батып отыр. Аслан Қаженов, Бақыт Чермашев, хабар 24, Бішкек, Қырғызстан.